Ақын Абдул Рахметовтың «Көңіл көктемі» атты шығармашылық кеші өтті. Онда ақынның тұңғыш кітабының тұсауы кесіліп, шараға Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов пен зиялы қауым өкілдері қатысты. Толығырақ алдағы сюжетте. Ақынның алғашқы шығармашылық кеші Ғарифулла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның ұйымдастыруымен жастар мәдениет сарайында өтті. Шығармашылық кеште ақынның тырнақалды алғашқы туындысы Ар кітабының тұсауы кесілді. Кеште ақынның сөзіне жазылған әндерді елімізге танымал әншілер шырқады. Атап айтсақ, Қазақстан дауысы жобасының финалисті Таңат Жексенбаевтың орындауындағы «Анаға сағыныш» әні қалың көрерменді ерекше күйге бөледі. Абдул Рахметов Ар кітабының қалай дүниеге келгендігі туралы айтып берді. Қаңтар айында бастап кірістік. Содан кейін жазған өлеңдерімнің, осы уақытқа дейін жазған әннің мәтіндерін барлығын біріктіріп, Ар деген ат қойып, сол жинақ шығарып, бүгін Алла болса соның тұсауын кесіп, содан кейін менің сөзіме жазылған әндерден концерт ұсынбақшымыз көрермендерімізге. Шығармашылық кеште ақында арнайы құттықтай келген Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов сөз сөйлеп, Абдул Рахметовке аймақ басшысы Нариман Төреғалиевтің алғыс хатын табыстады. Сондай-ақ автор еңбек даңқы медалімен марапатталды. Одан бөлек Жаңақала, Бөрлі аудандары әкімдерінің ықыласын аудандық міндет бөлімінің басшылары жеткізді. Абдул Ғабитұлы өзі осы мәдениет саласында көп жылдан бері қызмет атқарады. Сонымен қатар осы мәдениет пен өнерге үлкен сүбелі үлес қосып келе жатқан азамат. Абдул Ғабитұлы сонымен қатар осы филармониямызда шығармашылық жөніндегі орынбасар қызмет атқарады. Енді Абдул Ғабитұлының жалпы осы ең алғашқы өзінің шығармашылық кеші. Кеште Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздіктері Қуаныш Хисметов пен Раушан Қуанышалиева көрерменге тілегенін, ал әнші сазгер Ербол Ақбасов пен жас әнші Дана Жарастың жастар арасындағы танымалдылыққа ие болған «Махаббат жағалауы» әндерін халық тамсана тыңдады. Сонымен қатар бұл кеште назерке салтанат ансамбльдері қатысып, әр әнді би қойылымдармен сүйемелдеп көрермендер ықыласына бөленді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.